Елімізде балалардың жарақат алу дерегі көбейіп барады. Дәрігерлердің айтуынша көбіне балалар қараусыз қалғанда оқыс жағдайға тап болады. Астанадағы нөмірі 2-ші көпбейінді балалар ауруханасы жыл басынан бері 50 мыңға жуық адам қабылдаған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8 мыңға көп. Есесіне жарақат бөлімінің жүктемесі біршама артқан. Тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім қаладағы балалар хирургиялық ауруханасының жайымен танысып қайтқан еді. Жаз мезгілі балалардың асыр салып ойнайтын шағы. Аулада ойнап жүрген 7 жасар Алихан велосипедпен үйден алшақтап кетіп жолға шығып көлікке соқтығысқан. Бақылаусыз қалған ойын баласы қазір 3-ші отадан шықты. Глубокий рана деп айтты. Сүйегі аман, басы жақсы, барлығы сабақ болды. Енді бұдан кейін жалғыз мүлдем қалдырмаймын. Басқа ата-аналарға да солай айтар едім. Ауруханада кешкі 8-ден түнгі 3-ке дейін келушілердің қатары күрт көбейеді. Бұл қалыпты жағдайға айналып барады. Соңғы 6 айда 24400 бала көгеру, бұлшық еттің созылуы 6300-і сынық бойынша емделген. Мұнда басқа аудандар мен Астана маңындағы ауылдардан да балалар келеді. Аурухананың өзі күніне 250 ем алушыны қабылдауы тиіс, бірақ қазіргі жүктеме біраз артқан. Тамыз айында қайтадан көбейеді. Қазір балдардың бәрі үйіне қайтып келеді. Күніне біз 600-700 рентген жасаймыз. Кепкізде 809-ға дейін барып кетеді. Мамандар барынша көмек көрсетуге тырысқанымен кейде уақыт жағынан үлгермей жатамыз дейді. Жарақат пункттері жеткіліксіз болған соң қаладағы 6 емханада арнайы бөлімдер ашылған. Бірақ ол тәулік бойы жұмыс істемейді. Сондықтан осы аурухананың жанына тағы бір нысан салу жоспарланып отыр. Былтырлары осы біздің аурухананың жанынан үлкен бөлек травмпункт салуға шешім қабылданды. Конкурс өтеді, проектінің сметінің документация бар, оның барлығы енді бір уақыт алатын шығар. Құжаттар дайын болса 25 жылдары, сол ойлайым, үлкен жеке осы жарақат бөлімі болады деп осы ауруханада. Сондықтан мен ойлайым, енді оның бәрі қарастырылып жатқан жағдай, шешімі табылады. Ал қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше қазір нөмірі 4-ші балалар ауруханасының жобасы қаралып жатыр, бірақ оның қашан соғылып іске қосылатыны әзірге белгісіз. Десе де мамандар мәселенің салдарынан бұрын себебімен күресіп, ата-аналар барынша балаларын бақылауда ұстаса екен дейді. Айта кетейік, кеше ғана 8-ші қабаттан құлаған 3 жасар бала ауруханаға түсті. Қазір ол жансақтау бөлімінде жатыр. Нұрлан Әпкерім, Аян Сәрсенбаев, Дархан Күнтуов, хабар.